басшысы. Осы кісіден бата сұрайық кәні, аумин көке. Мұрат, қолың жай. Аумин десең маған бата берейін. Саған Алла Тағала өз үлкен азамат бол, елдің азаматы бол. Осындай көпшілік сияқты жүзі жолдасың көп болсын, өмір жасың ұзақ болсын, отбасыңда береке, ынтымақ болсын. Не тілесең Алла тілегіңді қабыл ет. Бүгінгі беріп отырған көкпар ат сүрінбей, шабындоз құламай, ұрыс талассыз адам аман есен өзге Алла нәсіп етсін. Аумин Аллаху. Аумин Аллаху акбар. Жамалбек ақсақал, өзіңіз мына Зият балаңызға бір батаңызды берсеңіз, ана атаңа бер. Атаңа бер, атаңа. Жоқ, жоқ, ана берсе, ана. Кәне аумин көке. Мына Мұрат деген балаңыз. Мұрат, Мұрат. Айналайын Мұрат. Құдайдан елдесін, тілеуіңді берсін. Амин. Кәне аумин. Мынау баламыз үлкен азамат болсын. Аумин. Азаматы болсын айналайын. Бисмиллахиррахманиррахим. Е Құдайым оңласын, Алла қолдасын. Жортқанда жолымыз бар, бала шағамыз аман болсын. Деніміз сау болсын, көңіліміз тоқ болсын, дұшпанымыз жоқ болсын. Осы баламыз үлкен азамат болып, осы шабандоздар қатарына келіп үйлерімізді қойып осылай. Аумин Аллаху акбар. Мұрат мына Жамалбек ақсақалға. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин аррахманиррахим малики яумиддин. Ияка нағбуду, ияка настағин, ихдина сиратал мустақим. Сиратал лазина анамта алейхим гайрил мағзуби алейхим валаддаллин. Бисмиллахиррахманиррахим. Қул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуан ахад. Бисмиллахиррахманиррахим. Қул аузу бираббин нас, маликин нас, илляхин нас, мин шаррил васвасил ханнас. Аллази васвису фи судурин нас минал джиннати ван нас. Садакаллахул азим. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун вассалам алейкум валал мурсалим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Аллахума раббана аммана фақфир лана вархамна анта хайр рахимин. Алла Адам ата Ава ана рухына, жамин пайғамбарлар рухына, шадиярлар сахабалар рухына, Қыдыр баба Дихан баба рухына, жамин мұсылмандар рухына, осында қол жайып отқан жамағат қауымның өткен кеткен ата бабаларының рухына, осы бүгін мінекей Алладан ниет қылып отқан Мұрат бауырымыздың өткен кеткен ата бабаларының, аналарының, бауырларының рухына осы оққан Құран сауаптарын, тұздаған сауаптарын бағыштадық. Марқұмдарға иман бере көр, атында ұрпақтарына өмір бере көр, қайырымды береке, даусыма дәулет бере көр. Жатқан жерлер жайлы болсын, топырақтары торқа болсын. Е Алла құдірет сиынғанда медет ет. Періштелер аумин деп тілек дұғамызды бір Алла өзің қабыл ет. Бақ қарасын, қыдыр дарысын, кетпес дәулет кең пейіл берсін. Аспаннан жаудырсын, жерден өндірсін. Құт береке дарытып, ырысты несібелері мол болсын. Жортқанда жолды болып, істеген істер алға басып, Алланың мейір шапағы төге берсін. Субхан алхамдулиллахи раббина аламин. Тіктелсе тәнің бүгілген, добаға түспей басылмас, бойдағы қаның жүгірген. Ей, бойдағы қаның жүгірген. Ей, сақадай сай боп ақтаңнан, көзінде ойнап от жанған, айтқанын қылмай дәлелдеп, айтқан ба жігіт көкпардан. Қайтқан ба жігіт көкпардан. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтай атын қосқан, тоқтаяғы батылмастан, шаппай далып алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма? Еселеп салым сал тойып, сөзімен ісі бір деген, мақтауды тыңда марғайып, мақтауға әркез болайық. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтай қарып атын қосқан, оқтай ағып атылмастан, шаппай далып алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма? Шапқан көкпар көкпар ма? Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтай қарып атын қосқан, оқтай ағып атылмастан, шаппай далып алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма? Шапқан көкпар көкпар ма? Отанды сүйетін, отына күйетін, қазақпын басымды еліме иетін. Бәрекелді, Ебо шабандоз мінекей 10 мың теңге шабандоздікі, міне салымдар құтты болсын. Жан Сатаның ұрпағы Жамалбек көкеміздің баптауындағы, Жамалбек көкеміздің баптауындағы Дәу баба атты тұлпармен Жарқынбай көкеміздің кенже ұлы, міне Миша палуанның інісі Ебо шабандоз салған болатын. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Бер, бер әкеле бер, бер әкел. Көкпар жерде еңкеу. Көкпар жерде еңкеу 20 мың теңге салым. Ойнап күліп шабыңыздар. Әудеңіздер жігіттер, әудеңіздер. Екінші жалау салым. Мұрат мырзаның елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы. Тән әудеңіздер. Киеліде қасиетті Сайрам ауданының төрінде міне елден бата алып беріп жатқан көкпар той Мұрат бауырымыздың 20 мың теңге салым жігіттер. 20 мың теңге салым, ойнап күліп шабыңыздар. Әудеңіздер жігіттер, әудеңіздер. Көкпар көтерілді, көкпар көтерілді. Екінші жалау салым жігіттер. Екінші жалау салым 20 мың теңге. Сайрам ауданы Манкент елді мекенінің тұрғыны Байтаевтар әулеті Мұрат бауырымыздың елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы міне. Алтын асықта ұлдары Қанат, Саят, Зият мінекей осы ұлдарына елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы. Міне Сайрам ауданы Ақбұлақ ауылының міне көкпар алаңында көкпар екінші жалау салым Мұрат бауырымыздың елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы. Тәнке жігіттер, әудеңіздер, әудеңіздер. Бір Алла деп әрекет жасаңыздар. 20 мың теңге салым жігіттер, екінші жалау. 20 мың теңге салым, ойнап күліп шабыңыздар. Әудеңіздер жігіттер. Ат тұрмай, жігіттер, ат тұрмай шаппаңыздар. Жер төресі қарасай қасына барып. Бұл есептелмейді деп отыр. Серік жалауыма қарап отырмын. Ат тұрмай есептелмейді, жігіттер, ат тұрмай есептелмейді. Жер төрешінің байрағы болмайды деп отыр. Ат тұрмай есептелмейді, жігіттер, ат тұрмай есептелмейді, шаппаңыздар. Жігіттер, ат тұрмай шабылмайды, ұмтылмаңыздар, еңкеймеңіздер, жігіттер. Ат тұрсын, ат тұрсын, жігіттер, мына. Бір азаматтың бетіне қарап отқан тұлпары ғой бұл. Жігіттер, шаппаңыздар, шаппаңыздар, есептелмейді. Жер төреші, бұл есептелмейді деп отыр, жігіттер, есептелмейді деп отыр, ат тұрмай есептелмейді. Еңкей, еңкей. Жиырма мың теңге салым жігіттер, екінші жалау ойнап күліп шабыңыздар. 20 мың теңге салым жігіттер, бір мәре, баруы бар, қайтуы жоқ. Әудеңіздер жігіттер, көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр, бір Алла деп әрекеттеріңізді жасаңыздар. Сайрам ауданы Ақбұлақ елді мекенінің көкпар алаңы. Мұрат мырзаның елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы. Екінші жалау салым 20 мың теңге. Көкпар көтеріліп кетті. Көкпар көтеріліп кетті. Алға темірге тұрыңызшы, ортасына тұрыңызшы. Жер төрешілер, қараңыздар, жер төрешілер. Алғашқы салымды Оймауыт атаның ұрпағы Жарқынбай көкеміздің кенже ұлы Ебо Шабандоз, Шымкент қаласы мінекей. Көкпар әлемінің жанашыры Жаныс атаның ұрпағы Жамалбек көкеміздің Дәу баба атты тұлпарымен салған болатын. Жер төрешілер, көкпарды алдырыңыздар, Сәке. Тартып алып салған балаға 2 есе салым беріледі. Тартып жерге тастады, бір шабандоздың пейнетін күйдіріп, міне обал соғыпқа қарай. Тартып алып салсаңдар 2 есе салым аласыңдар жігіттер. Салған шабандоз көкпарыңмен бірге кел, ертерек жер төрешілер. Көкпарды алдырсаңыздар мына. Екінші жалау салым салынды. 20 мың теңге салым аталған болатын. Мұрат мырзаның елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы. Екінші жалау салым салынды. 20 мың теңге. Көкпарды алдырсаңыздар, жер төрешілер ма, сабанға көкпарды алдырсаңыздар. Екінші жалау салынды. Тоғыстан мінекей, Тоғыстан келген, Тоғыс елді мекенінен келген Бисен ақсақалдың, Тоғыс елді мекенінен келген Бисен ақсақалдың Лексус атты тұлпарымен, Лексус атты тұлпарымен. Бәрекелді мінекей. Ердәулет шабандоз кеше Тәжікстанға барып салымсақ деген. Ердәулет шабандоз салды, бәрекелді. Жігіттер, көкпарды бер, жер төреш, бер алдырсай мына сабанға. Тоғыстан келген Бисен ақсақалдың Лексус атты тұлпарымен, Лексус атты тұлпарымен. Болмайды дейді, жігіттер, болмайды дейді. Мына сабанға әкеп тастаңыздар, жігіттер, сабанға. Бәрекелді, мына салымдар құтты болсын. Қазығұрт жігіттер, есептелмейді деп отыр. Жер төреш есептелмейді деп отыр. Жігіттер, жер төреш есептелмейді деп отыр. Жер төреш, сіздің байрағыңызға қарап тұрмыз. Болмайды дейді. Сабанға, сабанға, жігіттер, бер сабанға кеп тастаңыздар. Таста, таста, көкпар, еңкеу. Көкпар жерде өңкеу. 20 мың теңге салым, үшінші жалау жігіттер, ау деңіздер. Екінші жалау салымды Бағыс атаның ұрпағы Қазығұрт ауданынан келіп отқан Тұрдыбай ақсақалдың немересі Ердәулет. Кеше Тәжікстан Республикасына барып салым салып келген жігіт бұл азамат. Бәрекелді, Тоғыстан келген Бисен ақсақалдың Лексус атты тұлпарымен салған болатын екінші жалау салымды. Ау деңіздер жігіттер, 20 мың теңге салым, ойнап күліп шабыңыздар жігіттер. Қаттырақ, қаттырақ бір Алла деп әрекеттеріңізді жасаңыздар. 20 мың теңге салым, үшінші жалау. Бәрекелді, ау деңіздер, жігіттер, ау деңіздер. Кеңес одағының неше дүркін чемпионы, Төле би ауданының құрметті азаматы, елдің батагөй ақсақалы, қазыналы қариямыз Шымырбай ата. Той төріне келсеңіз, Шымырбай ата. Мына Төле би ауданының құрметті ақсақалы, Төле би ауданының құрмет орденінің иегері. Кеңес одағында неше дүркін чемпион болған, қазақтың көк туын Тбилисиде, Краснодарда, Москвада желбіреткен Шымырбай ата, той төріне келсеңіз. Ау деңіздер, жігіттер, 20 мың теңге салым, 20 мың теңге салым. Салған жігіт көкпарыңызбен бірге келіңіз, мына сабанға кеп тастаңыздар. Қатырақ, қатырақ, бір Алла деп әрекеттеріңізді жасаңыздар. Ау деңіздер, жігіттер, ау деңіздер. Үшінші жалау, 20 мың теңге салым, жігіттер. Қатырақ, қатырақ, ұмтылыңыздар. Көкпар көтерілді, көкпар көтерілді. Көкпар көтерілді, үшінші жалау салым. Ақбұлақ елді мекенінің көкпар алаңы мінекей. Жаңа жылдың алғашқы апталары, аппақ қар мінекей. Алла тағала сондай бүгін Мұрат бауырымыздың тойына ауа райын беріп қойды. Ойнап күліп жақсылап шауып алыңыздар, жігіттер. Қатқақ жерде қақ тұрар, қайратты елде бақ тұрар демекші. Бақ қарап қыдыр дарған әулет, жеке кәсіпкер, іскер азамат Мұрат бауырымыз елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы. Жақсылап ойнап күліп шабыңыздар. Үшінші жалау, 20 мың теңге салым. Шымырбай ақсақал болса, той төріне келсе, Шымырбай ақсақал болса, елдің батагөй мына ұзақтан жақыннан келген қазыналы қарияларымыз болса, келіп бір баталарыңызды беріп кетсеңіздер. Әбілхан ақсақал болса, той төріне келсеңіз, мына Дауылбаев Әбілхан ақсақал, Кеңес одағының 9 дүркін чемпионы. Ау деңіздер, жігіттер, ау деңіздер. Салған шабандоз көкпарымен бірге кел, мына сабанға кеп тастаңыздар, сабаннан бастаймыз. Ey dilimin qozup дүбірлен, келсе тәнің төгілген, бабаға түспей басылмас, ойдағы қаның жүгірген. Ойдағы қаның жүгірген. Ey сақалай сай боп аттанған, өзіңде ойнап оқшанға, айтқаным болмай пәлелерден, айтқанға жігіт көкпардан. Асаулармен араласпай, жан берісіп жан алыспай, жолар қаған тер ағызбай, шапқан көкпар көкпардан, шаппай қарғатымыздан, тоқтаяды батымыздан, шаппай қалып алтын бастан. Бәрекелді, бәрекелді. Мына салған шабандоз көкпарыңмен бірге кел, салған шабандоз. Жер төрешілер мына көкпардың келуіне, ертерек келуіне ықпал жасасаңыздар. Әбілхан ақсақал, Шымырбай ақсақал, мына елдің батагөй қазыналы қариялары той төріне жақындасаңыздар. Сұлтанбай көкеміз болса, осы Сайрам ауданының ат шаптырып атқан азаматтардың көшін бастап жүрген Сұлтанбай көке, Мелдебек көке мына Түлкібас ауданынан келіп отқан. Еңбек елді мекенінен келген, Еңбек елді мекенінен келген Қуат мырзаның. Жігіттер, сабаннан бастаймыз, жігіттер, сабаннан. Қуат мырзаның, еңбектен келген Қуат мырзаның Рембо атты тұлпарымен үшінші жалау салынды. Нұркен шабандоз салды, Нұркен шабандоз. Жігіттер, бер, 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 сабанға. Жігіттер, сабанға, жерге көкпар түссін, жігіттер. Бәрекелді. Мінекей Нұркен шабандоз. Жігіттер, жер төреші. Болмайды деп отыр, болмайды деп отыр. Жер төрешіге еңкей. Бәрекелді, мінекей еңбектен келген Қуат ағамыздың, Қуат ағамыздың жеке кәсіпкер, іскер азамат, мінекей миллиард туда, миллиард сюда. Міне перегончик, перегончик мінекей. Қуат ағамыздың, Қуат ағамыздың Рембо атты тұлпарымен Қуат ағамыздың Рембо атты тұлпарымен, мінекей Қуат ағамыздың қазіргі таңда Шымкент қаласының тұрғыны, Шымкент қаласының тұрғыны, жеке кәсіпкер, іскер азамат Айтулы Атбегі, кереметті тұлпарлардың егесі Қуат ағамыздың туып өскен жері Түлкібас ауданы, Еңбек елді мекені. Қуат ағамыздың Рембо атты тұлпарымен Түлкібастың мінекей мақтанышы Нұркен шабандоз салса, той төріне мінекей Әбілхан ақсақалды, Шымырбай ақсақалды осы жерде. Келіңіздер ата, келіңіздер. Нұрлан көкемізді той төріне шақырамыз. Ал, айналайын мынау той жасап жатқан азаматыма тойың құтты болсын. Тойың тойға ұлассын, жиған терген тек қана осындай жақсылыққа тойға шашылсын. Алладан не тілесең тілеуін Алла қабыл етсін. Құда қаласа мына палуандардың аттары сүрінбей, өздері жығылмай, аман есен ойнап күліп тарай берсін. Әумин. Барекелді, мына тойдан толық бер. Шымырбай көке. Шымырбай көке. Ассалаумағалейкум, көкпар сүйер қауым айналайын. Мынау Мұрат беріп жатыр екен, Алладан не тілесең тілеуін берсін, өсіп өн, жаман көрмей айналайын. Жиған терген осындай тойға беріп, өтеніңе бақ тілет қонып, ұл қызыңның қызын көріп, өсіп өне бер. Денің сау болсын айналайын. Мына шапқынбардан Алла әулет беріп, сүрінбей жығылмай аман есен тарасын ғой көкпар. Мына көкпар бәрімізге жұғысты болсын. Әумин, Алла акбар. Ал айналайындар. Той құтты болсын, той той қыласын, Құда қаласа Алладан қошқардай қошқардай ұл келсін, моншақты моншақтай қыздар келіп, солардың қызын көріп, өмір жасы ұзақ болып, солар бақытты өсуін. Әумин, Алла. Бисмиллахиррахманиррахим. Тойшыл қауым, мына жаңа жылдарыңыз құтты болсын, жақсылық бола берсін. Ауамыз ашық, жеріміз жарық болсын. Мына көкпарға қатысқан жігіттерге Алла тағала әумет берсін, қыз берсін, ұл берсін, бәрін ақыл есімен берсін. Амин, Аллаху акбар. Бүгінгі той құтты болсын, Құда қаласа Алла білмектен тілеген қауым болсын. Мына не көріп жақсы болып, Құда қаласа мына тамашамыз аман есен ойнап күліп, тақымды болып, салымды болып, ойнап күліп қайтып мына жақсылыққа бірге берсін. Әумин, Аллаху акбар. Бәрекелді. Төртінші жалау салым 20 мың теңге салынды осы жерден. Төле би ауданы Ұзынарық елді мекені, Сәдуақас атаның немересі, Жайлау палуан ағамыздың баласы Шахар шабандоз. Шахар шабандоз көкпарды көтерген болатын Темірхан Айтбаев. Мінекей Темірхан Айтбаев, қошқар, қазақтың мақтанышы, қазақ, қырғыз, өзбек, тәжікке белгілі қазақтың мақтанышы қошқар шабандоз Темірхан Айтбаев. Астындағы ат Оразбай ақсақалдың мінекей Айтулы Атбек, кереметтей тұлпарлардың егесі Оразбай ақсақалдың Багира, Оразбай ақсақалдың Багира атты тұлпарымен Темірхан Айтбаев қошқар шабандоз салған болатын. Көкпарда ал деңіздер жігіттер, Ғалмаға той төріне келсеңіз, Ғалмаға мына Шапырашты атаның ұрпағы Ғалмаға келіп, балаңызға бір ақ батаңызды беріп кетсеңіз. Ғалмаға келсеңіз, Ғалмаға. Мына ниет қабыл, мұрат әсіп болсын. Міне жер ағарып, бәрін көз жарқырап, той тойға ұлассын. Тойдан пенде кем болмасын. Ең үлкен тойларда жоқтырсын. Әумин, Аллаху акбар. 20 мың теңге салым жігіттер, ойнақ бөліп шабыңыздар. Брат, білем, білем, білем. Брат, нормально деймін, брат. Қойып берсе онда погрузчик. Тұрдың ғой, жаңа құр босты. Жігіттер, мына үстінен бәрі түсіңдер, жігіттер. Жігіттер, біреуін қалмай түсіңдер. Парсаға, мына парсағаннан басқандар түссін. Жігіттер, түсіңдер. Түс, түс, жігіттер, мына төбесі тесілді мынаның. Мына түсті ме, төбедегілер түскен жоқ па әлі? Түс, түс, жігіттер, түсіңдер. Мына парсағаннан басқандар түссін, жігіттер. Төбесін қарашы, төбесі түсті ме, түспеді ме? Көкпар көтерілді, көкпар көтерілді. Көкпар көтерілді. 20 мың теңге салым атаған болатынбыз, көкпар көтеріліп кетті. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жонарқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпарма, шаппайғар атымыздан, боқпай ағып алтынбастан, шаппай қалып алқынбастан, шапқан көкпар көкпарма. Салым салынды. Осы жерден әділет жоқ, салым салынбады әлі. Қараңыздар, жер төрешілер. Жер төрешілер, қараңыздар. Жібер, жібер, музыканы жібер. Отанды сүйетін, отына күйетін, қазақпын басымды еліме иетін. Кім не десе де бүгін азатпын, кетті келмеске кешкен азап мұң. Байтақ жерім бар, жерде елім бар, елде ерім бар, шүкір мен де бір қазақпын. Отанды сүйетін, отына күйетін, қазақпын басымды еліме иетін. Жігіттер, көкпарды алдырыңыздар, салған шабандоз. Осы жерде мінекей Ошаевтар әулеті, елге белгілі әулет. Ошаевтар әулеті, Ошаев Бекзат мырзаның Рембо атты тұлпарымен Әділет шабандоз, қазақтың мақтанышы, чемпион Әділет шабандоз көкпарды көтеріп басып кеткен болатын. Көкпарды сабанға, сабанға, жігіттер. Ошаев Бекзат мырзаның баптауындағы Айтулы атбегі мінекей елге белгілі әулет, Ошаевтар әулеті. Бекзат мырзаның, Ошаев Бекзат мырзаның баптауындағы Рембо атты тұлпармен Бер, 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 бер. Таста жерге, таста. Таста, таста, көкпар жерге түссін, таста. Таста, еңкей, еңкей, көкпар жерде көріп тұрмыз. Еңкей. Жігіттер, 20 мың теңгені барып аласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Жігіттер, 20 мың теңгені барып аласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, Ерғали ағамыздың баласы, Ерғали ағамыздың баласы, Темір атаның ұрпағы, Естияр мырза, міне Естияр шабандоз, Ерғали ағамыздың баласы, Естияр шабандоз өз атымен, Тұран атты тұлпармен мінекей, Естияр шабандоз, Ерғали көкеміздің баласы, Темір атаның ұрпағы, Естияр шабандоз, Естияр шабандоз өз атымен салды. Жігіттер, 20 мың теңгені төменгі мәреге барып аласыздар, 20 мың теңге салынды, жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Ойнап күліп шабыңыздар, жігіттер. Жылап қазан аттарың, бақпен бабы сай келсе қозады аттарың, ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтырып өркіңді азаматтарың. алдына дара гүліңді, топырақты төңкеріп тарлан жануар қайыстырып келеді қара жеріңді. Ей айқайла, пай-пайла, думандап той тойла, шаңда көкті айнала, алда кетті қай бала, бас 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 қамшыңды тоқтамай. Ей айқайла, пай-пайла, думандап той Аудеңіздер, жігіттер, аудеңіздер. айнала, алда кетті қай бала, бас бас. Жігіттер, аудеңіздер, жігіттер, көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр. 20 мың теңге салымды төменгі мәреге барып аласыздар. 20 мың теңге салымды жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Аудеңіздер, жігіттер, көкпар көтеріліп кетті, көкпар. Олжас Шабандоздың мінекей Бәйдібек ауданы Түйетас елді мекені Олжас Шабандоздың тақымында кетті көкпар. Мына Қайыржан Шабандоздың әкесі Ертай ақсақал болса той төріне келсеңіз. Қайыржан палуанның, Қайыржан Шабандоздың әкесі Батагөй ақсақал, қазыналы қария Ертай ақсақал болса той төріне келсеңіз. Төменгі мәре 20 мың теңге салым, жоғарғы мәре 20 мың теңге салым, жігіттер. Ойнап күліп шабыңыздар. Төменгі мәре жер төреші. Төменгі мәре жер төреші, байрағыңызды көтеріп тұрыңыз. Төменгі мәре көкпар көтеріліп кетті. 20 мың теңге салымды барып аласыздар. 20 мың теңге салымды жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Жақсылап ойнап күліп шабыңыздар. Мұрат мырзаның елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы алтын асықтай үш жылы мінекей. Алтын асықтай үш жылына елден бата алып беріп жатқан көкпар той. Төменгі мәре 20 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 20 мың теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Төбеде бар ма? Тарсаған түсірші, түстеші анаған. Жігіттер, құлақ бар ма, жоқ па? Жігіттер, түссеңдерші. Прямойға қол көтерсе, палуан. Жігіттер, түсір, түсір. Бар ма төбеде ма, Тарсаған? Жігіттер, түссеңіздер, ұят емес пе енді бұл? Жігіттер, түсіңдер, мына жерде тұр ғой талай азаматтар. Мына төменгі мәре 20 мың теңге салым, төменгі мәре, жоғарғы мәре 20 мың теңге салым. Мұрат мырзаның мінекей Байтаевтар әулеті, Байтаевтар әулеті, жеке кәсіпкер, іскер азамат Мұрат мырзаның елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы. Төменгі мәре салым салынды, төменгі мәре. Төменгі мәре. Бәрекелді, бәрекелді. Ошаевтар әулеті, Түлкібас ауданы Мақталы елді мекені. Ошаев Бекзат мырзаның баптауында Рембо ғой. Бәрекелді. Ошаевтар әулеті, Ошаев Бекзат мырзаның баптауындағы Рембо атты тұлпармен Әділет Шабандоз, Әділет Шабандоз. Әділет Мамыт, қазақтың мақтанышы, чемпион Әділет Мамыт Шабандоз салды. Түлкібас ауданы Ақсу Жабағылы елді мекені Әмірбек көкеміздің баласы Әділет Шабандоз, Әділет Шабандоз салды төменгі мәрені. Міне елге белгілі әулет, Ошаевтар әулеті, Түлкібас ауданы Мақталы елді мекені Ошаев Бекзат мырзаның баптауындағы Рембо атты тұлпармен Әділет Шабандоз салды төменгі мәрені. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Байраққа, байраққа, мына газелдің үстінде адам жоқ па, жігіттер, бір қарап қойыңыздар. Жігіттер, шықпаңдар, ұят болады, мына көргенсіздің тірлігін істемейік, жігіттер. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар. Жоғарғы мәре, сабанға, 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 сабанға. Сабанға, сабанға, таста. Жиналыңдар, жігіттер, еңкей. Еңкей. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, жігіттер. Ау деп ойнап көріп шаба беріңіздер. Жоғарғы мәрені. Уалихан. Айтеке би елді мекенінен келген Нұрахан ағамыздың, Нұрахан мырзаның Сойхан атты тұлпарымен Уәлихан шабандоз, мінекей Уәлихан шабандоз 7-ші жалау, міне қайтуы, міне бұл шабандоздікі, міне атбегі, мінекей Айтеке биден келген, Айтеке би елді мекенінен келген Нұрахан ағамыздың Сойхан атты тұлпарымен Уәлихан шабандоз салды. Жігіттер, 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Ойлап көріп шыға беріңіздер. Шашасына шаң жұқпай, шаршамай да. Әділет шабандоз, кел, Әділет шабандоз. Қазақтың мақтанышы, мінекей. Шанышқыл атаның ұрпағы, Әмірбек көкеміздің баласы Әділет Мамыт, Әділет Мамыт шабандоз. Мақталы елді мекені Түлкібас ауданынан келіп отқан айтулы атбегі, елге белгілі әулет, Ошаевтар әулеті, Ошаев Бекзат мырзаның Рембо атты тұлпарымен салған болатын. 10 мың теңге салымды төменгі мәреге барып аласыздар, 10 мың теңге салымды жоғарғы мәреге келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Жақсылап ойнап келіп шабыңыздар. Төменгі мәре 10 мың теңге, жоғарғы мәре 10 мың теңге, жігіттер, ойнап келіп шабыңыздар. Жалға жабысқан, ей, желмен бірге жарысып, қаршадай бала. Ей, айқайла, тайпайла, думанда той тойла, шаңға төкті айнала, алға кетті қай бала, бас бас басқан шыңды тоқтамай. Ей, айқайла, тайпайла, думанда той тойла, шаңға төкті айнала, алға кетті қай бала, бас бас басқан шыңды тоқтамай. Жүлдеңді алдай күннің алдынан келді, о жаратқан баланы сақтай көр өзім, тұлпарды да тұяқтан қалдыра көрме. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, төменгі мәре салым салынды. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жігіттер, кішкене ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар. Мына сабанға түссін, сабанға, байрақ қайда, байраққа. Жігіттер, Темірхан Айтбай, мінекей. Қошқар шабандоз, жалауға, жалауға, жалауға. Жалауға, жалауға. Еңкей, 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Жоғарғы мәрені Қошқар палуан Темірхан Айтбаев. О, мінекей Сиқым Дәулет мырзаның, Сиқым Дәулет мырзаның құлагер, Сиқым Дәулет мырзаның, мінекей айтулы атбегі Сиқым Дәулет мырзаның, жеке кәсіпкер, іскер азамат. Жаңа бірінші салымда барып жетпей түскен жолдықты қазіргінде болдырмай тұрды енді. Ондай болмайды ғой. Алалаған болмайды ғой. Төменгі мәрен жер төресі, төменгі мәрен. Сәке, мына кел, мына жігіттер. Мінекей арызданып тұр, мына араны тура тартыңыздар. Бәрекелді. Төле би ауданы, Төле би ауданы Көксая елді мекенінен келген. Көксая елді мекенінен келген. Еламан шабандоз, Еламан шабандоз астындағы ат Мәдени елді мекенінен келіп отқан Абзал мырзаның, Мәдени елді мекенінен келіп отқан Абзал мырзаның көк дауыл атты тұлпарымен салған болатын. Бәрекелді, Еламан. Салымдар құтты болсын. Жер төресін, төмендегі жер төресін айтыңыз бер, шақырыңыз. Байрақтың, мына сабанның үстіне байраққа апарып тастаңыздар көкпарды. Маржандай кездер құралған, Мырза қайырмай келді деп. Жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жұлдызхан Тайырбеков, Жұлдызхан Тайырбек, мінекей. Қазақтың мақтанышы, қазақ қырғызға белгілі шабандоз. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, сабанға, сабанға, Жұлдызхан, жалауға айдайсың, жалауға. Жалауға айдайсың, жалауға алайсың. Жұлдызхан, байраққа, байраққа, байраққа. Бер, бер, жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, бер әкеле бер, бер әкеле бер. Таста, еңкей, еңкей. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Жоғарғы мәрені мінекей жеке кәсіпкер, іскер азамат, ел ағасы, ел ағасы Ерік Татарин ағамыздың, Ерік Татарин ағамыздың атымен Жұлдызхан Тайырбек шабандоз салса, төменгі мәрені, төменгі мәрені. Мінекей Түлкібас ауданы Машат елді мекені, Жиынбайдан келіп отқан Ернар, Ернар шабандоз. Бәрекелді. Төле би ауданы Елтай елді мекенінен келіп отқан Мұхтар ағамыздың, Мұхтар ағамыздың Елтай елді мекенінен келіп отқан Айтулы атбегі Мұхтар ағамыздың Европа атты тұлпарымен салды. Бәрекелді. Жігіттер, 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Ойнақ беріп шабыңыздар, жігіттер. Жырлашыда қайнымай дегенде, талайда зейнеде жырлады ай, әзілді де таубай келген, әзілдеу жиені ой шектемен. Ана-нелерімде бар еді ай, сүгір ағам-ай келді. Жандәулет мырза, Жандәулет мырза, атбегі Жандәулет мырза, мына қоз палуанға келсеңіз. Жандәулет мырза, қоз палуанға келіп кетсеңіз. Көңілі құрғырай мастанып, бір жүрек еліміз жігіттер, атайым да берген ай сезімде. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Төменгі мәреге салым салынды. Жоғарғы мәре. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, мына сабанды ашып тұрыңыздар, жігіттер. Палуанның тейнетін күйдірмейік. Ортаны сабанды ашып тұрыңыздар, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре турала, турала, палуан турала. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре. Кіргіз, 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 кіргіз. Кіргіз, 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 кіргіз. Таста серге. Еңкей, еңкей. 10 мың теңге бір серкені барып аласыздар. 10 мың серке, 10 мың теңге бір серкені бір келіп аласыздар, жігіттер. Төменгі мәрені. Бәрекелді. Төле би ауданы Қаратөбе Советскийден келіп отқан, Қаратөбе елді мекенінен келіп отқан. О, Бернар мырзаның атбегі, кереметтей тұлпарлардың иесі Бернар мырзаның Зымыран атты тұлпарымен. Бәрекелді. Міне Самсонов осы тойхананың, тойхананың Ақбұлақтың шабандозы Тұрар шабандоз салды. Тұрар шабандоз жоғарғы мәрені Әзірет, мінекей ең жас шабандоз, қазақтың мақтанышы, Қазығұрт ауданы Тұрбат елді мекені, Сайдулла бабамыздың немересі, Нош палуан ағамыздың, Нош палуан ағамыздың баласы Әзірет шабандоз. Бәрекелді. Қарабұлақтан келіп отқан Айтулы атбегі, мінекей Дәулет көкеміздің інісі Бақош мырзаның, Бақош мырзаның миллиончик, миллиончик атты тұлпарымен салған болатын. Бәрекелді. 10 мың теңге бір серкені барып аласыздар. 10 мың теңге бір серкені келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Дәулет көкем бар ма, бәке? At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. Төменгі мәре көкпар салынды, төменгі мәре көкпар салынды. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Қошқар шабандоз Темірхан Айтбаев. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре Темірхан Айтбаев. Қошқар қазақтың мақтанышы. Бер, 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 бер. Кіргіз, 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 кіргіз. Еңкей, көкпар жерде. Бәрекелді. Төменгі мәре 10 мың теңге бір серке. Әбу Шабандоз, Әбу Шабандоз міне Түлкібас ауданы, Елтай елді мекені Әбу Шабандоз. Ақ кеме атты тұлпар мінекей. Аққаладан келген, Аққаладан келген Дилшат Байбатшаның, Аққаладан келген Дилшат Байбатшаның Ақ кеме атты тұлпарымен 10 мың теңге бір серке. Мына конверт апарсаңдар серкені береді. Жоғарғы мәрені Темірхан Айтбаев, Қошқар палуан, қазақтың мақтанышы, Қарабұлақтан келген, Қарабұлақтан келген Илхан Байбатшаның, Қарабұлақтан келген Илхан Байбатшаның атымен. Мына конвертті берсеңдер, конвертті бер, ішінде ақша бар 10 мың теңге. 10 мың теңге бір серкені барып аласыздар, 10 мың теңге бір серкені келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Жа конвертті алып қалыңдар, жігіттер, мына малдағы жігіттер. Жа Мұрат, той егесі Мұрат, мына ат тауып берсеңіздер, мына жер төрешіге. Жер төрешіге ат тауып беріңіздер. 10 мың теңге бір серкені төменгі мәреге барып аласыздар. Жоғарғы мәреге 10 мың теңге бір серкені келіп аласыздар. Әйдеңіздер жігіттер, қаттырақ қаттырақ ұмтылыңыздар. Төменгі мәре салым салынды. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер. Ортаны, ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер. Еңкей, 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Бәрекелді, бәрекелді. Ошайып, Ошайыптар әулеті, Ошайып Ержан мырзаның, Ошайып Ержан мырзаның баптауындағы мінекей Айтулы атбегі, жас болса да кереметтей тұлпарлар шаптырып жүрген Түлкібасы ауданы, Түлкібасы ауданы Мақталы елді мекенінен келіп отқан Шымкент қаласының тұрғыны, Шымкент қаласының тұрғыны Ошайып Ержан мырзаның жаңа аты Қайнар қара атты тұлпармен Данияр шабандоз, міне Түлкібастың шабандозы, жас шабандоз Данияр шабандоз салса, мына серкені алыңдар мына жақтан, Данияр. Данияр, ана конвертті әкеп, серкеңді ал, ішіндегі ақшаны ал да серке. Конвертті берсең, серкені береді. Мәдени елді мекенінен келген, Мәдени елді мекенінен келген Бақтияр Байбатшаның, Бақтияр Байбатшаның Ақшаян атты тұлпарымен мінекей Дәулет шабандоз. Маралбек ағамыздың баласы Данияр Дәулет шабандоз, Дәулет шабандоз, Айтан Дәулет шабандоз. Жігіттер, 10 мың теңгені төменгі мәреге барып аласыздар, 10 мың теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Төле би ауданы Абай елді мекені, Шегір атаның ұрпағы Айтан Дәулет шабандоз салған болатын жоғарғы мәрені. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре. Таса, еңкей. 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді. Бәрекелді, мінекей. Қарабұлақтан келген Фарух мырзаның атымен Шаһар шабандоз салса, төменгі мәрені Төле би ауданы Қаратөбеден келген Түймебек шабандоз, Түймебек палуан, Түймебек шабандоз. О, Бернар мырзаның, Бернар мырзаның, Бернар мырзаның Төле би ауданы Қаратөбеден келген Бернар мырзаның Қармақ атты тұлпарымен салды төменгі мәрен. Жоғарғы мәрені Шаһар шабандоз Таура атты тұлпар, Таура. Міне Қарабұлақтан келген Фарух байбатшаның. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, жігіттер. Атына қамшы салдырма. Жекерес, осы жерде мініп тұра беріңіз, осы мәреге қараңыз сіз. Көкпар жерге түсіп қалды, жігіттер. Әудеңіздер, әудеңіздер. Жолдың алаңында қалдырмас. Қуаты тасқан ер жігіт, құлашын жайыр кең қырат. Қанат керетұғын, тасбақанды жеңетұғын жер бала. Осы мәреде байрағыңызды көтеріп тұра беріңіз, жер төреші. Осы мәреде. Көкпар көтеріліп жатыр, көкпар көтеріліп жатыр. 10 мың теңгені төменгі мәреге барып аласыздар, 10 мың теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Әудеңіздер, әудеңіздер. Үстінде адам бар ма, жоқ па? Жігіттер, бір қарап қойшы. Жігіттер, кім қарашы мына үстінде, газелдің үстінде. Тіктелсе тәнің бүгілген, добаға түспей басылмас, бойдағы қаның жүгірген. Ей, бойдағы қаның жүгірген. Ей, сақадай сай боп ақтаңнан, көзінде ойнап от жанған, айтқанын қылмай дәлелдеп, қайтқан ба жігіт көкпардан. Қайтқан ба жігіт көкпардан. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтай атын қосқан, тоқтаяғы батылмастан, шаппай далып алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма? Жігіттер, жоғарғы мәре байрағыңызды көтеріп тұрыңыз, жер төреші. Осы тұрған жеріңізде тұра беріңіз. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. 20-шы салым салынды, 21-ші салым жоғарғы мәре. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Бәрекелді, Абай шабандоз, Абай шабандоз, еңкей. Абай шабандоз жоғарғы мәрені. Түлкібас ауданы Машат елді мекені. Бәрекелді, Ақбастаулық, Ақбастаулық Баха мырзаның, Ақбастаулық Баха мырзаның Жұлдыз атты тұлпарымен. Бәрекелді, Машаттық, Машаттық Абай шабандоз салса төменгі мәрені. Сыйқым Бауыржан мырзаның. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті тұлпарлардың егесі Сыйқым атаның ұрпағы Сыйқым Бауыржан мырзаның Ақжал атты тұлпарымен, көкжалымен, Сыйқым Бауыржан мырзаның көкжалымен. Бәрекелді, міне Самсонов елді мекені Ақбұлақ тойхананың шабандозы Олжас шабандоз салды. Бәрекелді. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, жігіттер. 10 мың теңгені төменгі мәреге барып аласыздар, 10 мың теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Ау деңіздер. Бәрекелді, жігіттер, бәрекелді. Төменгі мәреге. Төменгі мәреге. Төменгі мәреге Әділет шабандоз, Әділет шабандоз, қазақтың мақтанышы, мінекей чемпион, Турцияның төрінде, Турция мемлекетінің төрінде қазақтың көк байрағын желбіреткен Әділет шабандоз, Әділет шабандоз. Бәрекелді. Мәдени елді мекенінен келген, мәдени елді мекенінен келген Бекмұрат мырзаның, Бекмұрат мырзаның айтулы атбегі, кереметтей тұлпарлардың иесі Бекмұрат мырзаның миллион торы, миллион торы атты тұлпарымен төменгі мәрені Әділет шабандоз салды деген хабар келді. Жоғарғы мәре 10 мың теңге, жігіттер, ойнақ біліп шабыңыздар. Жұлдызхан Тайырбековтің тақымында келатыр. Жоғарғы мәре, жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер. Жұлдызхан турала, турала, Жұлдызхан палуан турала, турала, турала. Еңкей. Жоғарғы мәре Жамалбек көкеміздің аты ғой. О, Ерік Татарин, Ерік Татарин байбатша ағамыздың айтулы атбегі. Ерік Татарин байбатша ағамыздың Шах атты тұлпарымен Жұлдызхан Тайырбек шабандоз салса, төменгі мәрені Әділет Мамат, қазақтың мақтанышы Әділет Мамат, мінекей Мәдениден келген Бекмұрат ағамыздың, Мәдениден келген Бекмұрат ағамыздың миллион тор атты тұлпарымен салған болатын. Бәрекелді. Жігіттер, мына тұрғызып жіберіңіздер. Көкпар көтерілді. Көкпар көтерілді, көкпар көтерілді. Байыс Нұрлан ағамыздың баласы, Байыс Нұрлан ағамыздың баласы Бақа шабандозға ауысты көкпар. Бекқұл шабандоздың, біз қателеспесек, Байыс Бақаның інісі, Байыс Нұрлан ағамыздың баласы Бекқұл шабандоздың тақымында ма, қалай-қалай қазір естиміз. Тіктелсе тәнің бүгілген, добаға түспей басылмас, бойдағы қаның жүгірген. Ей, бойдағы қаның жүгірген. Ей, сақадай сай боп ақтаңнан, көзінде ойнап от жанған, айтқанын қылмай дәлелдеп, айтқан ба жігіт көкпардан. Төменгі мәрені осы жерден Байыс Нұрлан көкеміздің, Байыс Нұрлан көкеміздің кенже ұлы Бекқұл шабандоз көкпарды көтеріп басып кеткен болатыны. Толик марқұм палуанның інісі, Байыс Бақа палуанның інісі Бекқұл шабандоз көкпарды көтеріп басып кеткен болатын. Астындағы ат Ақсу Белобод, Абсаттар мырзаның, Абсаттар мырзаның, Абсаттар мырзаның Ақжал атты тұлпарымен төменгі мәрені Байыс Нұрлан көкеміздің баласы Бекқұл шабандоз салды деген хабар келді. Жігіттер, мына газелдің үстіне жігіттер түсіңіздер, рет болады, түс. Төменгі мәрені Байыс Нұрлан ағамыздың, Байыс Нұрлан көкеміздің баласы Бекқұл шабандоз, Бекқұл шабандоз басып кеткен болатын. Салым салынды. Ақсу Беловодтан келіп отқан Абсаттар мырзаның, Абсаттар мырзаның Ақжал атты тұлпарымен. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар. Алла нәсіп етсе, бұйыртса алып саласыздар. Түймебек шабандоздың, Түймебек шабандоздың тақымында келе жатыр. Түймебек жалауға, жалауға. Түймебек жалауға, жалауға, жалауға. Көкпар жерде, көкпар жерде еңкей. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді. Түймебек шабандоз астындағы тұлпар. Ақбұлақ елді мекені, Ақбұлақ елді мекені Аян мырзаның, Аян мырзаның құрма атты тұлпарымен жоғарғы мәрені Түймебек шабандоз салса, төменгі мәрені Байыс Нұрлан ағамыздың кенже ұлы Бекқұл шабандоз, Бекқұл шабандоз Беловод Ақсудан келген Абсаттар мырзаның, Абсаттар мырзаның Ақжал атты тұлпарымен салған болатын. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, жігіттер. Бар қазақ бауырым, әр қазақ туысым, сенде бір тірегі ұлтымның. Он мың теңге салынды, 10 мың теңге салынды, төменгі мәреге барып аласыздар. 10 мың теңге салынды, жоғарғы мәреге келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Отанды сүйетін, отына күйетін, қазақпын басымды еліме иетін. Кім не десе де бүгін азатпын, кетті келмеске кешкен азап мұң. Байтақ жерім бар, жерде елім бар, елде ерім бар, шүкір мен де бір қазақпын. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп, жігіттер ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер ортаны ашып тұрыңыздар. Біржан Қосалиев төменгі мәрені. Біржан Қосалиев, Қосалиев. Бәрекелді, міне Біржан Қосалиев, чемпион Біржан Қосалиев. Төменгі мәрені Ақбұлақ елді мекені, Ақбұлақ елді мекені. Айтулы атбегі, кіргіз, кіргіз, таста жерге. Ары, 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 жігіттер ары, ары. Жігіттер ары, тыңда, ары, жалауға тасташ. Таста жерге. Таста жерге, еңкей. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Ақбастау елді мекені, Ақбастау елді мекені. Руслан мырзаның, Руслан мырзаның жуан торы атты тұлпарымен. Айтулы атбегі кереметтей тұлпарлардың иесі. Руслан мырзаның, Руслан мырзаның мінекей. Жуан торы атты тұлпарымен Біржан Қосалиев чемпион шабандоз палуан салса, жоғарғы мәре мінекей. Айтулы тұлпар, айтулы тұлпар мінекей. Ошаев Ержан мырзаның баптауындағы, Ошаев Ержан мырзаның баптауындағы Алталашқа белгілі, Алталашқа белгілі айтулы тұлпар черный бриллиантпен мини тілла шабандоз салған болатын. Бәрекелді. Нұрдәулет шабандоз, Дақо шабандоздың тақымында көкпар. 10 мың теңгені төменгі мәреге барып аласыздар, жігіттер. 10 мың теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Ойнақ біліп шабыңыздар, жігіттер. Бар, елім бар, жерім бар. Бүгін десең мен қазақпын. Кереметтің таптарындай. Қашан қазақ атандым мен азандап, әлі күнге білмейсің, ей адамзат, адамзат. Есіміме береді бала жасын толпы тасты шоқыған кей азам. Оу, ару жолда мал терде бала берді, уайым түбі теңіз ғой, бара берме. Оу, жігер керек, жыр керек, жалау керек, қайрат түбі боп төгіл қарал елге. Оу, бүгін десең мен қазақпын, мың түреген. Көп барақтың бар, елім бар, жерім бар. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре, көкпар көтеріліп келе жатыр. Ау деңіздер, жігіттер, ау деңіздер. Жоғарғы мәре, көкпар көтеріліп келе жатыр. Төменгі мәре 10 мың теңге. Жоғарғы мәре 10 мың теңге. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Жігіттер, байраққа, байраққа, байрақты ашып тұрыңыздар, жігіттер, мына жалауды ашып тұрыңыздар. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Байраққа айдайсың, байраққа, байраққа. Байраққа, байраққа. Таста. Еңкей. Бәрекелді міне Нұрдәулет. Нұрдәулет по кличке Дакош. Нұрдәулет шабандоз астындағы тұлпар. Аққаладан келіп отқан, Аққаладан келіп отқан Айтулы атбегі кереметтей тұлпарлардың иесі. Ақбар қажының, Аққаладан келіп отқан Ақбар қажының Аққұс мінекей, Аққұс атты тұлпарымен салды Ақбар қажының. Бәрекелді. Қайтуын, қайтуын, қайтпастан келген, қайтпастан келген Таубай ақсақалдың, қайтпастан келген Таубай ақсақалдың Құлагер атты тұлпарымен ең жас шабандоз Рахымжан шабандоз салды. Бәрекелді, салымың құтты болсын. Жігіттер, 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, жігіттер. Ойнақ болып шабыңыздар. Ау деңіздер, жігіттер, қаттырақ, қаттырақ ұмтылыңыздар. Көкпар көтеріліп кетті, көкпар көтеріліп кетті. Таубай мырзаның, Таубай мырзаның, қайтпастан келген Таубай мырзаның Құлагер атты тұлпарымен Рахымжан шабандоз салған болатын жоғарғы мәрені. Бәрекелді. Сехім Ғалым мырзадан, Сехім Ғалым мырзадан 20 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Бәрекелді. 10 мың теңге, 10 мың теңге өзі. Мен қазақпын, бір биік белеспін, мен Еуропада, Азияда емеспін, мен аралықпын жетінші материктей, бірақ барша адаммен келістім мен. Мен қазақпын, байтақ елім, қайта тудым, өмірге қайта келдім. Мен мыңда бір түрігім, мәңгі өлмеске, айта бергім келеді, айта бергім. Бүгін десең мен қазақпын, мың түрігім. Көп барақтың бар, елім бар, жерім бар. Бүгін десең мен қазақпын, мың түрігім. Көп барақтың бар, елім бар, жерім бар. Бәрекелді, төменгі мәрені, төменгі мәрені Жасұлан шабандоз, Жасұлан шабандоз. Төменгі мәрені Жасұлан шабандоз 10 мың теңге салымға. Төменгі мәре салым Төле би ауданы Қаратөбе елді мекенінен келіп отқан Жасұлан шабандоз, Төле би ауданы Қаратөбе елді мекенінен келіп отқан Айтулы атбегі кереметтей тұлпарлардың егесі Байзақ мырзаның, Байзақ мырзаның Айтұмар, Айтұмар атты тұлпарымен салды. Мінекей, салымдарыңыз құтты болсын. Жасұлан шабандоз төменгі мәреге Байзақ мырзаның, Байзақ мырзаның Айтөбел атты тұлпарымен салған болатын. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре мінекей палуандардың ағасы, жігіттердің ағасы Шадияр палуан ағамыздың. Жігіттер, ортаны ашыңдар, ортаны ашыңдар, жігіттер. Жәрдем қыл, жәрдем қыл, палуан ағамызға жәрдем қылыңыздар. Төле би, жәрдем қыл, Төле би. Жоғарғы мәре Шадияр палуан ағамыздың тақымында келе жатыр. Мінекей Қарасудан келген Сейхым Дәулет мырзаның Бақтар атты тұлпары. Еңкей, Еңкей, 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Шадияр палуан аға салым құтты болсын. Бәрекелді, Қарасудан келген Сиқым Дәулет мырзаның, бәрекелді, Қарасудан келген жеке кәсіпкер, іскер азамат, мінекей айтулы атбегі, жас болса да ел басқарып ат шаптырып жүрген Қарасудан келген Сиқым Дәулет мырзаның Бақторы ғой. Бақторы атты тұлпарымен Шадияр палуан ағамыз салған болатын. Ау деңіздер жігіттер, ау деңіздер. Ау деңіздер жігіттер, көкпар жерде 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, құрметті шабандоздар, ау деңіздер. Қайтпастан келген Таубай мырза, мына Қайрат мырза шақырып жатыр сізді шартақтың алдында, келіңіз. Тіктелсе тәнің бүгілген, добаға түспей басылмас, бойдағы қаның жүгірген. Ей, бойдағы қаның жүгірген. Ей, сақадай сай боп ақтаңнан, көзінде ойнап от жанған, айтқанын қылмай дәлелдеп, қайтқан ба жігіт көкпардан. Қайтқан ба жігіт көкпардан. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтайғарып атын қосқан, тоқтаяғы батылмастан, шаппайды алып алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма? Еселеп салым сал тойып, сөзімен ісі бір деген, мақтауды тыңда марқайып. Ей, мақтауға әркез болайық. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтайғарып атын қосқан, оқтаяғы батылмастан, шаппайды алып алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма? Шапқан көкпар көкпар ма? Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтайғарып атын қосқан. Құлағым тұр қайшылап қазан аттарың, бақпен бабы сай келсе озат аттарың, ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтырып өркіңді азаматтарың. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр жігіттер. Жоғарғы мәре 10 мың теңге, төменгі мәре 10 мың теңге салым салынды. Жоғарғы мәре жігіттер, кішкене ортаны ашып тұрыңыздар шабандоздар. Мінекей озат шабандоз, Бәйдібек ауданының мақтанышы, қазақтың мақтанышы, озат шабандоз астындағы ат. Бәрекелді мінекей. Көкпар әлемінің, қазақ спортының жанашыры, Шуылдақ атаның ұрпағы, қазіргі таңда Астана қаласының тұрғыны Тимур мырзаның теңге атты Тимур мырзаның мінекей Түлкібастың төрінде бір күнде қума той берген Шуылдақ атаның ұрпағы, қазақ көкпарының, қазақ спортының шын жанашыры Тимур мырзаның теңге атты тұлпарымен, Тимур мырзаның теңге атты тұлпарымен Бәйдібек ауданының мақтанышы, қазақтың мақтанышы жас шабандоз, озат шабандоз салды төменгі мәреге. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр жігіттер. Ортаны ашып тұрыңыздар жігіттер, ортаны. Бұйырса алып саласыздар. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар. Әйдеңіздер, әйдеңіздер, Әділет шабандоз, Әділет Мамыт. Жалауға, жалауға, Әділет, жалауға, Әділет, жалауға. Жалауға таста. Еңкей, 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар жігіттер. Әйдеңіздер жігіттер. Жоғарғы мәрені қазақтың мақтанышы Әділет Мамыт. Ой, бәрекелді, міне Ошаев Бекзат мырзаның бүгінгі тойда екінші санға қол жеткізіп отыр. Рембо атты тұлпар Ошаевтар әулеті, Ошаевтар әулеті. Ошаев Бекзат мырзаның Рембо атты тұлпары бүгінгі тойда екінші жалау салымға қол жеткізіп отыр. Әудеңіздер жігіттер, бір Алла деп әрекеттеріңізді жасаңыздар, 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар жігіттер. Бәрекелді жігіттер, естімей қалдым демеңіздер жігіттер. Сайрам ауданы, Сайрам ауданы Теспе елді мекенінде 14 январь, 14 қаңтар күні 20 мың теңгеден қума бір күндік көкпар той болады жігіттер, құда қаласа. Тойға өтіңіздер. 14 қаңтар, 14 январь күні Сайрам ауданы Теспе елді мекенінде 20 мың теңгеден бір күндік қума той болады. Құда қаласа тойға өтіңіздер, құрметті көкпар сүйер қауым. Шашасына шаң жұқпай, шаршамай дала, дүбірінен дүрлікті ән сарай дала. Әне кетіп барады жалға жабысқан, ей, желмен бірге жарысып қаршадай бала. Ей, айқайла, тайпайла, думандап той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қай бала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, тайпайла, думандап той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қай бала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ерік Татаринаға той төріне келсеңіз, Ерік Татаринаға. Мінекей бүгінгі тойда екі салымға қол жеткізген кереметтей тұлпарлардың егесі Ерік Татаринаға той төріне келіп кетсеңіз. Қаның ойнап мұндайдай жаңғырар кеуде, жүлдеңді ал бәйгіңнің алдынан келде. О жаратқан баланы сақтай көр өзің, тұлпарды да тұяқтан қалдыра көрме. Ей, айқайла, тайпайла, думандап той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қай бала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, тайпайла, думандап той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қай бала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтама. Екеуінің алдында қойғанның бару болады. Отанды сүйетін, отына күйетін, қазақпын басымды еліме иетін. Кім не десе де бүгін азатпын, кетті келмеске. Кешкен азап мұң, байтақ жерім бар, жерде елім бар, елде ерім бар, шүкір мен де бір қазақпын. Отанды сүйетін, Жұлдызхан, Жұлдызхан шабандоздың, Жұлдызхан палуанның тақымында келе жатыр көкпар. Жоғарғы мәре Жұлдызхан Тайырбеков. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар. Жігіттер, жігіттер, көкпарда ортаны ашып тұрыңыздар. Еңкей, еңкей. Бәрекелді. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре Жұлдызхан Тайырбеков. О, Алияш Байбатшаның Аққала елді мекені, Аққала елді мекені. Бүгінгі тойға бір өгіз салым тігіп отқан Алияш Байбатшаның Елік атты тұлпарымен, Алияш Байбатшаның Елік атты тұлпарымен жоғарғы мәрені, жоғарғы мәрені Жұлдызхан Тайырбеков салса, төменгі мәрені Оразалиев Мадияр мырзаның, Оразалиев Мадияр мырзаның Жирен қасқа атты тұлпары. Жігіттер, аттырсын, жігіттер, шабылмайды. Жоғарғы мәрені Ақбұлақ, Самсолов, Ақбұлақтық Тұрар шабандоз, Тұрар шабандоз салды. Оразалиев Мадияр мырзаның, Оразалиев Мадияр мырзаның атымен. Бәрекелді, жігіттер, мінекей той төріне Ерік Татарин ағамыз келіп отыр. Ал Мұрат, той құтты болсын, той тойға ұлассын. Шабандоздардың тақымдары мықты болып, аттар сүрінбей, күліп ойнап, тойларың тарқай берсін. Құтты болсын, той тойға ұлассын. Аумин. Бәрекелді. Су бар ма? Су. Отанды сүйетін, отына күйетін, қазақпын, басымды еліме иетін. Кім не десе де бүгін азатпын, кетті келмеске. Кешкен азап мұң, байтақ жерім бар, жерде елім бар, елде ерім бар, шүкір, мен де бір қазақпын. Отанды сүйетін, отына күйетін, қазақпын, басымды еліме иетін. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. 3 бар салым қалғанда хабарлаймыз, жігіттер. Естімей қалдым демеңіздер. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Төменгі мәре, төменгі мәре салым салынды. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Әйдеңіздер, жігіттер, әйдеңіздер. Байраққа, байраққа, турала палуан, турала, халалла, халалла. Бәрекелді, бәрекелді. Емші Оңласбек мырзаның, емші Оңласбек мырзаның атымен. Бәрекелді, міне Мейрамбек шабандоз, Мейрамбек шабандоз Төле бидің төрінен келген Абду атамыздың немересі, Абду атамыздың немересі Мейрамбек шабандоз салды төменгі мәрені. Шапыраштан келген Оңласбек мырзаның, емші Оңласбек мырзаның Сойхан атты тұлпарымен салды. Сырттап барасың, сырттап барасың, Азамат, турала, турала. Ары қарай, ары қарай, ары қарай, ары қарай. Азамат шабандоздың тақымында көкпар. Сырттасын, Азамат, сырттасын. Жетекте, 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 ішке, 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 ішке. Кіргіз, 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 кіргіз. Кіргіз таста. Қара, қара, жер төреш, қара, қара. Еңкей, еңкей. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, жігіттер. Манарбек палуан келіп бір қол алып кетсеңіз, Манарбек палуан, бүгінгі той беріп жатқан Мұрат мырзаның өмірдегі ағасы Манарбек палуан келіп бір қол алып кетсеңіз. Жоғарғы мәрені Әзірет шабандоз, атбегі, ат егесі. Қарабұлақтан келген, Қарабұлақтан келген Әбдіғани қажының жаңа аты Борка, Бойка атты тұлпарымен Әзірет шабандоз Қарабұлақтан келген, Әбдіғани қажының Бойка атты тұлпарымен жоғарғы мәре салымда Әзірет шабандоз Сайдулла бабамыздың немересі, Тұрбаттан келген Қазығұрт ауданы. Әзірет шабандоз Нош палуан ағамыздың баласы Әзірет шабандоз салды. Бәрекелді. 3 пар салым болғанда хабарлаймын жігіттер. Ойдағы қаның жүгірген, сақадай сай боп ақтаңнан, өзінде ойнап от жанған, айтқанын қылмай дәлелдеп, айтқан ба жігіт көкпардан. Бәрекелді, төменгі мәре. Төменгі мәре салым, төменгі мәре салым. Осы жерден Әділет шабандоз бүгінгі тойда 3-ші жалау салынды. Бүгінгі тойда 3-ші жалау салымы. Ошайыптар әулеті, Ошайыптар әулеті мінекей елге белгілі әулет, Ошайыптар әулеті. Ошайып Бекзат мырзаның, Рембо атты тұлпарымен 3-ші жалау салымы Рембоның. Әділет шабандоз салса, осы салымның алдында салынды Әзірет шабандоз мінекей. Әбдіғани қажының, Қарабұлақтан келген Әбдіғани қажының атымен салған болатын. Төменгі мәрені Ошайып Бекзат мырзаның Рембо атты тұлпарымен төменгі мәрені Әділет шабандоз, жоғарғы мәре көкпар көтеріп, ортанаш, Шадияр палуан ағамыз, еңкей. Жоғарғы мәрені Шадияр палуан ағамыз мінекей Қарасудан келген Сейхым Дәулет мырзаның, Айтулы атбегі Сейхым Дәулет мырзаның атымен Бақтора атты тұлпарымен мінекей Сейхым Дәулет мырзаның атымен Шадияр палуан ағамыз салса, төменгі мәрені бүгінгі тойда 3-ші жалау салымға қол жеткізіп отқан Рембо атты тұлпар Әділет шабандоз, Әділет Мамыт. Бәрекелді. Қыдырәлі мырза, той төріне келсеңіз. Қыдырәлі мырза, Марат мырза, той төріне келсеңіздер. Самсоновкіден келіп отқан Нұрбол мырза, той төріне келсеңіз. Есеп, еңкей, жігіттер, осы салым барып бересін, көкпар жігіттер. Бәрекелді, төменгі мәрені. Озат шабандоз, Бәйдібек ауданының мақтанышы, қазақтың мінекей мақтанышы. Озат шабандоз төменгі мәрені, астындағы ат Жонарықтан келген Фаруқ Байбатшаның, атымен салса. Қайтуын жоғарғы мәрені. Бәрекелді, Мұхтар мырзаның, Айтулы атбегі Мұхтар мырзаның Қазына атты тұлпарымен. Бәрекелді, Жайдақ атаның ұрпағы Нұрсұлтан, шабандоз салды. Бәрекелді. 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар. Алеш мырза, Икрам мырза, той төріне келсеңіздер. Жігіттер, осы салым барып келсе, 3 пар салым қалады, естімей қалдым демеңіздер. Осы салым барып келсе, 3 пар салым қалады, жігіттер. Тілла палуан. Тілла. Жігіттер, осы салым барып келсе 3 пар салым қалады, естімей қалдым демеңіздер. Ірі-ірі 3 пар салым аталады. Манарбек шабандоз келіп қол жүсін алып кетсеңіз. Манарбек палуан келіп қол жүсін алып кетсеңіз. Жігіттер, естімей қалдым демеңіздер, 3 пар салым қалды. Жігіттер, 3 пар салым қалды. Жоғарғы мәре Қошқар палуан Темірхан Айтбаев. Жоғарғы мәре Қошқар палуан жігіттер. Еңкей, еңкей. Бір қой 10 мың теңгені барып аласыздар. Бір қой 10 мың теңгені келіп аласыздар. Мәдениден келген, Мәдениден келген Естияр мырзаның, Мәдениден келген Естияр мырзаның Трон атты тұлпарымен Қошқар палуан салды. Бәрекелді, төменгі мәрені Баруын Тимур палуан. Ақбастау елді мекені, Ақбастау елді мекені Айтулы Атбегі Әділхан мырзаның, Айтулы Атбегі Әділхан мырзаның атымен төменгі мәрені Тимур шабандоз. Түлкібас ауданы Тимур шабандоз Әділхан мырзаның Ақтанау атты тұлпарымен салды. Жігіттер, төменгі мәре, жігіттер, төменгі мәре. 10 мың теңге бір қойды барып аласыздар. 10 мың теңге бір қойды келіп аласыздар. Озат шабандоздың тақымында кетті көкпар. Жігіттер, осы салымнан кейін 2 пар салым қалады. Естімей қалдым демеңіздер, жігіттер, естімей қалдым демеңіздер, ау деңіздер, жігіттер. Көкпар ауысады, осы салым барып келсе көкпар ауысады. Бүгінгі той беріп жатқан Мұрат бауырымыздың қайнатасы, бүгінгі мінекей Зият. Зият, Қанат, Саят, мінекей балдарымыздың нағашысы Қуат көке, той төріне жақындаңыз, Қуат көке. Ақырының, жігіттер, ақырының алды аталады. Қазіргі салым 10 мың теңге бір қой. Төменгі мәреге барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге бір қой. Жоғарғы мәреге келіп аласыздар, жігіттер. Төменгі мәреге 10 мың теңге бір қойды барып аласыздар. 10 мың теңге бір қой жоғарғы мәреге келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Осы салым барып келсе көкпар ауысады. Қуат көке, той төріне келсеңіз, Қуат көке. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Бөлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Қалайсың? Ошол, Айқуат шақырып отырсың? Бәрекелді, бәрекелді, төменгі мәрені, төменгі мәрені Озат шабандоз. 10 мың теңге. 10 мың теңге, 10 мың теңге бір қой. Төменгі мәрені Бәйдібек ауданының мақтанышы, қазақтың мақтанышы. Жас шабандоз, Озат шабандоз, Озат шабандоз. О, Алишер Байбатшаның, Алишер Байбатшаның інісі Фарух мырзаның, Фарух мырзаның, Алишер Байбатшаның інісі Фарух, Фарух мырзаның, Жонарықтан келген Фарух мырзаның Лазер атты, лазер атты тұлпарымен Бәйдібек ауданының мақтанышы мінекей Озат шабандоз. Ақшасын алып конвертті берсең қойды береді. Ақшасын алып жер ішінде. Ақшаны алып конвертті берсең қойды береді. Жоғарғы мәре, жалауға, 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 жігіттер шабылмайды. Жігіттер көкпар шабылмайды, жігіттер. Таса Айбарыс, бәрекелді, жігіттер көкпар шабылмайды, көкпарды бере алыңыздар, көкпар ауысады. Жоғарғы мәрені мінекей Самет атамның, Айтуар атамның немересі, Құлшыраш атаның, Құлшыраш атаның ұрпағы. Айбарыс шабандоз Самет атамның, Айтуар атамның немересі, Төле би ауданы Абай елді мекенінен келген Айбарыс шабандоз астындағы ат Ұзынарық елді мекені, Ұзынарық елді мекені, Сәттібек құданың, Сәттібек құданың атымен блатной торымен ішінде ақшаны алып конвертті берсең қойды береді. Жігіттер, көкпарды бері алдырыңыздар. Қуат көке, Қуат көке, той төріне келсеңіздер. Мына Мұрат бауырымыздың қайын атасы Қуат көкем бар ма? Жігіттер, шабылмайды көкпар. Ақырының алда талады, жігіттер, ақырының алда талады. Қазіргі салымды жоғарғы мәреге Айбарыс шабандоз Төле би ауданы Ұзынарық елді мекенінен келген Сәттібек құданың, Сәттібек көкеміздің, Сәттібек көкеміздің блатной тор атты тұлпарымен. Бері кіріп тасташы. Қуат көке, түспесеңіз мына жетпейді, Қуат көке. 15 күні Ұзынарық елді мекенінде бір күндік көкпар болады, жігіттер. Тойға өтіңіздер, Қуат көке, кән той төріне жақындасаңыз. Жігіттер, ақырының алда талады, бата сұраймыз Қуат көкемізден. Бүгінгі той беріп жат. Қуат көке, кән той төріне келсеңіз. Жігіттер, қолдарыңызды жайыңыздар. Кән, әумин. Әумин. Алла бергеннен танбасын. Құдай Алла Тағала бергенде ынтымақ береке берсін. Отбасыларыңызға аманшылық болсын. Осы көкпарды бір кісідей өткізіп отқан сіздерге де мыңда бір рахмет, Алланың нұры жаусын. Барлықтарыңыздың үйлеріңізде, отбасыларыңызда береке, ынтымақ болсын. Дендеріңіз сау болсын. Қашанда осында аттың үстіне түспейтін қазақтың ұлы еркек азаматтары, көкпаршы шабандоздар көп болып, тойлар тойға ұласып, аманшылық болсын. Сонда жолығайық. Әумин, Аллах акбар. Әумин, Аллах акбар. Жігіттер, ақырының алды төменгі мәреге 20 мың теңгені барып аласыздар. Бір өгізді келіп аласыздар, естімей қалдым демеңіздер. Осы салым барып келсе, мына көкпарды тоқтатып, Мұрат бауырымыздың ақ тілегін тыңдаймыз. Кән, көкпарды беріңіздер. Ортаға апарып түсіңдер, жігіттер, ортаға. Жігіттер, мына біреуін алыңыздар көкпарды. Атын ұста, атын ұста. Атын ұстаңдар, жігіттер, атын ұстаңыздар, ортаға, ортаға. Жер төресі қара, ара, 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 ара апарып таста, ара апарып таста. Жердегілер қараңыздар, жердегілер, ара. Ара апарып таста, ара апарып таста. Жерде емес, көкпар жерде емес, жігіттер, ата алмайды. Жігіттер, ата алмайды. Көкпар жерде, жақында, жақында. Жігіттер, көкпар жерде, артта, артта, еңкей. 20 мың теңгені барып аласыздар, көкпар жерде. 20 мың теңгені барып аласыздар, бір өгізді келіп аласыздар. Өгіз өлдінің алды. Мінекей Қуат құданың құрметіне музыка. Әйдеңіздер, жігіттер, әйдеңіздер, 20 мың теңгені барып аласыздар. Бір өгізді келіп аласыздар, жігіттер. Көтер. Ақырының алды көтер. Ақырына Нұрсұлтан үстіндесін айналайын, Нұрсұлтан. Әйдеңіздер, әйдеңіздер, 20 мың теңгені барып аласыздар, ақырының алды. Бір өгізді келіп аласыздар, жігіттер. Қайтуы бір өгіз. Әйдеңіздер, міне алдарыңызда қазақтың қас батырлары өнер көрсетуде. Енді не істейміз енді, қайтеміз енді. Ар таста дегенмен тыңдамайды. Бұл батырлар ғой, батырлар, анау мынау тыңдай бермейді. Әйдеңіздер, жігіттер, әйдеңіздер. Жігіттер, 20 мың теңгені төменгі мәреге барып аласыздар, 20 мың теңгені. 20 мың теңгені төменгі мәреге барып аласыз, көкпар жерде. Көкпар жерде жатыр, тілла астында тілла. 20 мың теңгені барып аласыздар, 20 мың теңгені. Бір өгізді келіп аласыздар, жігіттер. Көкпар көтеріліп жатыр, көкпар көтеріліп жатыр. Әйдеңіздер, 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 жігіттер, әйдеңіздер. Ақырының алды, өгіз өлдінің алды. Көкпар көтеріліп жатыр. Қуат құданың құрметіне музыка. Сабаға түспей басылмас, ойдағы қаның жүгірген. Ойдағы қаның жүгірген. Ей, сақадай сай боп ақтаңнан, өзінде ойнап от жанған, айтқанын қылмай дәлелдеп, айтқан ба жігіт көкпардан. Айтқан ба жігіт көкпардан. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпарға. Шоқтайғар атымыздан, тоқтаяғы атылмастан, шаппай далып алқынбастан, шапқан көкпар көкпарға. Еселеп салым сал тойып, сөзімен ісі бір деген, мақтауды тыңда марғайып. Мақтауға әркез болайық. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпарға. Шоқтайғар атымыздан, тоқтаяғы атылмастан, шаппай далып алқынбастан, шапқан көкпар көкпарға. Шапқан көкпар көкпарға. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпарға. Шоқтайғар. Айдыңыздар, айдыңыздар жігіттер. Жоғарғы мәре бір өгіз. Жоғарғы мәре бір өгіз. Турала, турала, турала. Байраққа турала, байраққа турала. Қайтуы бір өгіз. Жігіттер, көкпар салынса, көкпар ауысады жігіттер. Бата сұраймыз. Төменгі мәре, Әзірет Шабандоз, төменгі мәре. 20 мың теңге салым, Әзірет Шабандоз, төменгі мәрені. Турала, турала, турала. Ара біреу ат берсін, біреуі. Ай, бәрекелді жігіттер, мінекей. Көкпар ауысады жігіттер, бата сұраймыз. А, мінекей, легендарный, міне, легендарный черный бриллиант. Атаңызға айналған. Мінекей, алты алашқа белгілі Ошайыптар әулеті, Ошайыптар әулеті. Тұлпарлар шаққан жер, мінекей сұңқарлар ұшқан жер, Түлкібастың төрінен, Мақталы елді мекенінен келіп отқан. Ошайыптар әулеті, Ошайып Ержан мырзаның баптауындағы черный бриллиант, бір өгізді мілерден аласыңдар, Әділет Шабандоз. Мілерден бір өгіз. Бір әкеп тастаңайын шақыр. Бәрекелді. Әмірбек көкеміздің баласы. Жоқ, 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 баруы 20 мың теңге. Қайтуы бір өгіз болатын. Жігіттер, мына өгіз елінің алдында бүгінгі той берген. Той берген. Мұрат мырза, той төріне келсеңіз, Мұрат мырза. Той келсін, Мұрат мырза, той төріне келсеңіз. Той келсін, Мұрат мырза, кәнекей той төріне жақындасаңыз. Жігіттер, кәнекей, әумин, жігіттер, мына той берген азаматтың бір батасын алсақ, ақ тілегін тыңдасақ, кән Мұратжан. Ассалаумағалейкум, мына жиналған көпшілік. Барлықтарыңызға рахмет. Осындай мына қуанышыма жиналып отырғандарыңызға еш қапашылық болмай, осындай әркімде өз той бола берсін, Құдай қаласа. Рахмет барлықтарыңызға. Әумин, Аллаху акбар. Жігіттер, әумин, Аллаху акбар. Двойной салым деген едің ғой. Соны Жігіттер, мына көкпар өгіз өлді, төменгі мәреге бір өгіз, қайтуына жоғарғы мәреге бір өгіз салым аталады жігіттер. Естімей қалдым демеңіздер жігіттер. Мына көкпарды алыңдар. Көкпарды. Жігіттер, мына көкпарды алып ортаға тастаңыздар. Жігіттер, көкпар жерге түспесе аталмайды, жігіттер. Ортаға, ортаға, ортаға. Ортаға, ортаға, ортаға. Ары, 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 ары. Таста жерге, таста. Жер төреш, барып қара, жер төреші. Көкпар жерде емес деп жатыр ғой, көкпар. Жігіттер, көкпар жерде жатсын, жігіттер, көкпар жерде болсын. Өңкей, өңкей, өңкей. Өгіз өлді, бір өгізді төменгі мәреге барып аласың. Бір өгізді жоғарғы мәреге келіп аласың. Өгіз өлді салым, төменгі мәреге бір өгізді барып аласыздар. Жоғарғы мәреге бір өгізді келіп аласыздар. Мұрат бауырымыздың мінекей елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы. Әудеңіздер, жігіттер, әудеңіздер. Байтайыптар әулеті, Байтайыптар әулеті. Мұрат мырзаның елден бата алып беріп жатқан көкпар тойы. Жігіттер, жер төреші. Жігіттер, көкпар көтерілді, жігіттер, көкпар көтерілді. Ат құлап жатыр дейді, жігіттер. Жер төреші. Жер төреш қараңыздар, жер төреш қараңыздар. Төменгі мәре бір өгіз, жігіттер, төменгі мәре бір өгіз, жоғарғы мәре бір өгіз. Өгіз өлді салым, жігіттер. Төменгі мәре бір өгіз, қайтуы жоғарғы мәре бір өгіз, жігіттер. Ойнақ болып шабыңыздар, бүгінгі тойдың чемпионы белгілі болады, құда қаласа. Отанды сүйетін, отына күйетін, қазақпын басымды еліме иетін. Кім не десе де бүгін азатпын, кетті келмеске. Кешкен азап мұң, байтақ жерім бар, жерде елім бар, елде ерім бар, шүкір мен де бір қазақпын. Отанды сүйетін, отына күйетін, қазақпын басымды. Тойсүйер қауым осы жерде көзілдірік тауып алған азамат болса, көзілдірік жоғалтқан кімдерді, жігіттер? Төменгі мәрені осы жерден, төменгі мәрені. Төменгі мәрені Әділет палуан, Әділет палуан, Әділет Мамат. Төменгі мәрені Әділет шабандоз көкпарды көтеріп басып кеткен болатын. Бүгінгі тойда чемпион болып тұрған, ең көп сап тұрған Әділет шабандоз. Черный бриллиант, черный бриллиант атты Ошаев Ержан мырзаның. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Байраққа, байраққа, байраққа турала, байраққа турала. Байраққа турала, байраққа турала, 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 турала. Таста! Есеп, бұл жігіттер. Бараға жігіттер, мына көкпарды алыңдар. Көкпарды алыңдар жігіттер, көкпарды алыңдар жігіттер. Я, Мұрат, қайдасың, Мұрат, көкпарды алыңдар сен жерден. Бәрекелді. Манарбек, көкпарды алыңдаршы, Манарбек. Бәрекелді, Ебо шабандоз, бүгінгі тойдың беташар салын салған Жамалбек көкеміздің Дәубаба атты тұлпарымен Жаныс атаның ұрпағы Жамалбек көкеміздің Дәубаба атты тұлпары мен Оймауыт атаның ұрпағы Жарқынбай көкеміздің баласы Небо шабандоз бір өгіз төменгі мәре мына аласың Небо. Жоғарғы мәрені, бәрекелді Небо, салымдар құтты болсын. Бүгінгі тойдың чемпионы, Айтан Дәулет, шабандоз астындағы ат. Бүгінгі тойдың чемпионы мінекей Айтулы атбегі, кереметті тұлпарлардың егесі Ошаевтар әулеті, Ошаев Азамат мырзаның баптауындағы, мінекей бүгінгі тойдың чемпионы өгіз өлді салым салған Айтан Дәулет. Бүгінгі тойдың мінекей ақырының алдын Ошаев Ержан мырзаның ат салса, ақырын өгіз өлді салымды Сұңқар атты тұлпар Ошаев Азамат мырзаның атымен бүгінгі тойдың чемпионы Ошаев Азамат мырзаның Сұңқар атты тұлпары Айтан Дәулет. Салымдар құтты болсын. Мінекей төменгі мәре бір өгіз, жоғарғы мәре бір өгіз салым атаған болатынбыз. Келесі тойда жолыққанша сау саламатта болыңыздар. Бүгінгі мінекей той егесі Мұрат бауырымыздың асықта 3 жылы ел басқаратын азамат болып өссін. Той құтты болсын, ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. Аумин, Аллаху акбар.